Кымбат көрермен, әуелетке нәсе мәнен соң біз бағдарламамыздар мен қарай жалғастырамыз. Сіздер таңғы саздық ақпаратты бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Біздің қонақжай студиямызға кезекті қадірлі қонағымыз келіп жайғасты. Ендеше таныстыра өтейін. Шолпан балабақшасының меңгерушісі Зәуре Мұсақұлова ханым бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, Зәуре ханым, студиямызға қош келдіңіз. Таңғы көңіл-күйіңіз қалай? Керемет. Жақсы жеттіңіз бе? Жақсы. Алдымен амандық саулық біліп амандасып алсақ. Саламатсыздар. Жақсы жеттім. Әдетте балабақша қызметкерлерінің таңы қалай атады? Балабақша қызметкерлерінің таңы мынау пәк бүлдіршіндердің күміс күлкісімен әдемі көңіл күйімен келген. Сол көңіл күйімен біз де қарсы аламыз. Бүгін таң нұрындатып отыр таңымыз. Иә, бүгінгі таңымыз таң нұрындатып отыр. Тамаша, көп рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Енді өзіңіз қызмет ететін балабақша жайында айтып өтсеңіз, бүгінгі тыныс-тіршілігімен таныстырып. Мен 70-ші Шолпан балабақшасының меңгерушісімін. Шолпан балабақшасына осы 22-ші жылдың 4-ші наурызында біздің министрліктің 599-ші бұйрығына сәйкес ротациялау бойынша сол жерге ауыстым. Алдындағы жұмысым мен 30-ші Алпамыс балабақшасында меңгеруші болып жұмыс жасағанмын. Бұл жерде қызмет етіп жатқаныңызға қанша уақыт болды? 2013 жылдың ақпан айынан бастап Алпамыс балабақшасында меңгеруші қызметін атқардым. Ал Шолпан балабақшасына осы жылдың 4-ші наурызынан бастап ауысып ротациямен ауысып келдім. Биылғы жылы ауыстыңыз ғой. Иә, биылғы жылы ауысып келдім. Қазір қанша сіздерде бала тәрбиеленеді? Бізде Шолпан балабақшасында жалпы балабақшаның қуаттылығы 490 балаға арналған. 21 топ жұмыс жасайды. Оның 20 тобы таңертеңнен кешке дейінгі толық жұмыс күні. Ал бір тобымыз жартылай жұмыс күнімен жұмыс жасаймыз. Бізде жалпы тәрбиеші педагогтардың саны 61, соның ішінде 41 тәрбиеші жұмыс жасайды 21 топта. Және оның 20-сы бізде педагогтарымыз пән мұғалімдері. Балабақшада пән мұғалімдері де жұмыс жасайды. Олар мына саз жетекшілері, дене шынықтыру пәндері, қазақ тілі, орыс тілі, психолог, логопед. Осындай менде 20 педагогым бар. Жалпы бүгінгі балабақшаларға қандай талаптар қойылады? Қазіргі таңда балабақшаға үлкен талаптар қойылып жатыр. Анығырақ айтып өтсеңіз. Оның себебі қазіргі мынау әрбір балабақшадағы бейне бақылаудан көрсетілген әлеуметтік желідегі келеңсіз жағдайлар. Осы соңғы кездері кеңінен таралып кеткен әлеуметтік желідегі келеңсіз жағдайларға байланысты әрине біздің ата-аналарымыздың көңілінде қобалжуы бар. Сосын, балабақшаға деген сенім жоғалады. Ал енді бір жерде солай болды екен деп барлық балабақшаға... Осындай жағдайлардың алдын қалай алуға болады? Сондай жағдайлардың басы себебі неде? Жаңағы қызметкерлердің қатыгездігінде ме, ол қалай? Енді жалпы мен өзім тәрбиешілеріме айтып отырам, осы мамандықты таңдағанда балабақшада жұмыс істейтініңді білдің ғой. Бала деген, біз кішкентай сәби, 1,5 жасар баламен 6-7 жасар балаға дейінгі сәби шақтағы сондай пәк, олардың ойында ештеңе жоқ. Сондай баламен жұмыс жасаймыз, сондықтан да ол баланы біз шын жүрегімізбен сүйуіміз керек. Тәрбиеші осы мамандықты таңдағанда соның бәрін білді. Әрине жұмыс болған соң кемшілік болып, осындай бір келеңсіз жағдайлар болып жатыр. Енді атап өткенімдей, ол енді барлық балабақшада деп айтуға болмайды. Көпке топырақ шашуға болмайды. Иә, дегенмен де осындай сенімсіздіктен біздің ата-аналардың жүрегінде қорқыныш ұялаған. Қазіргі өзіміздің күнделікті жұмыс барысында ата-аналар баласын орналастыруға келгенде барлығы деп айтпаймын, көбісінің сұрағы бірінші баланы ұрмайсыздар ма. Содан кейін қазір мына бейнекамераны қазір барлық балабақшаларда өте көп орналасқан. Менің өзімнің балабақшамда 58 бейнекамера бар. Барлық топта. Оны ата-ана үйінен бақылай алады ма? Әлде сақталатын сақталады. Бір айға сақталады. Үйінен бақылауға да болады. Сол мәселемен олар қорқынышпен балабақшаға деген сенімсіздікпен сондай сұрақтар туындайды. Әсіресе мен айтар едім, өзімнің де келген әрбір ата-анама айтам, әрине бізге балабақшаға келіп, олар жолдамасын алып, тобы белгілі болған соң, біз ата-ананы сол топқа апарып, тәрбиешісімен таныстырып, баланы орналастырып, содан ата-анамен жеке сұхбат жүргіземін мен.
Себеби кибир ата-аналар баланын көзүнчө жаңагыдай сурактар коёду. Сиздер урмайсыздар ма? Мен баламды алып келип турмун. Менин балам эрке деген сыякта. Арине ар бала эрке казыркы. Сондуктан да мүмкүндүгүнчө ата-ана. Сиз сонда ата-анасына эмне айтасыз балдардын? Ата-анага өзүнүн осы биздин бала бакча тууралуу кыскача маалымат айтамын. Биздин жумуштарыбыз тууралуу айтамын. Сосын жаңагы келген тобундагы тәрбиеши тууралуу кыскача маалымат беремиз. Kaçça yıllık stajribesi var degen sıyaqta. Sodan keyin bizdin bala bakşanı, endi jalpı bizdin emes, barlık bala bakşanı, kazır alumettik jeli arkalı, YouTube kanalı var, Instagram var, bizdin barlık iş şaralarımız, barlık bala bakşa turalı mälimetti. Alumettik jelge jariyalanıp oturadı o? Jariyalanıp oturadı, sol jerden körüp tanısuuna abden mümkün. Және әрине ол ата-ананың сенімінен шығып, оны сендіретіндей осы балаңыздың сіздің бірінші Аллаға, екінші бізге тапсырып отырған балаңыздың осы жерден білім бастауы балабақшадан ғой. Білім алатынына, бұл жерде балаңыздың өмір қауіпсіздігінің сақталатынына, барлығына сендіре отырып, дәлелмен әңгімемізді айта отырып, ата-ананы сендіруге тырысамыз. Жаңағындай жан түршігерлік оқиғалардың алдын алу үшін қызмет ететін жаңағы қызметкерлердің психологиялық тұрғыдан бір қандай да бір білімдер беріледі ма? Психологиялық жұмыс жүргізіледі ма тәлімгерлермен? Әрине жүргізіледі. Бізде психолог бар. Арнайы енді ол баламен жұмыс жасайды. Әрине ол психолог болған соң ұжыммен де жұмыс жасайды. Әр бір іс-шарада бізде жылына 5 петкеңес қойылған мысалы. Сол петкеңестерде психолог әртүрлі тренингтер өткізіп жатады. Енді Құдай сақтасын, ондай жан түршігерлік жағдайлар болған емес, болмай-ақ та қойсын. Дегенмен де тәрбиешілермен ол бір іс-шараны күтіп отырмаймыз. Қандай да бір жұмыс болған соң бір ата-ана мен тәрбиешінің арасында келіспеушілік болып жатады. Бала келген кезде баланың бейімделуі әртүрлі болады. Бір бала бір-ақ күн жылайды, бір бала бір-ақ та жылайды. Сондай кездердегі ата-ана мен тәрбиешінің арасындағы түсініспеушіліктерден ата-ана маған келіп бір жағдайларды айтқан болса, сол жағдайда мен жаңағы түс мезгілінде тәрбиешілерді жинап алып, осындай бір болмашы нәрсенің болғаны, бірақ бізде қайталанбау керек. Біз әрқашанда ата-ананың көңілінен шығуымыз керек, ата-ана бізге сеніп тапсыру керек, сол сенімнен шығуымыз керек, баланың амандығы, баланың тәрбие алуы. Оқу тәрбие процесіндегі баланың жаңағы өзіне қабылдауы, сол баламен тәрбиешінің жұмыс жасауы, соның барлығы түсіндіріліп айтылды. Тамаша, көп рахмет Зәуре ханым. Жалпы балалар үшін маңызды дүние ол балабақшадағы ас мәзірі, иә? Балалардың дұрыс тамақтануы. Жалпы балабақшада сіздерде балаларға жиі күнделікті қаншалықты тамақ беріледі, балаларға қандай рациондағы тамақтар деген секілді осыған тоқталып өтсеңіз. Балабақшадағы ол ас мәзірі әрине ол барлығын мынау Санпидің 2021 жылғы 9 шілдедегі берілген талап мөлшеріне талабына барлығына белгіленіп берілген бойынша бізде ас мәзірі түзіледі. Ас мәзірі 10 күндік болып түзіледі. 10 күндік, 10 күндік дегеніміз 2 апталық. 1-ші апта, 2-ші апта. Ол жерде әрине біз сол алдын-ала жоспарланады ғой балаларға. Иә, Санпидің талаптарынан асып кетпейміз. Өздерінің белгіленген мөлшеріндегі, мысалы бізде 3 жасқа дейінгі ас мәзірі болады, және 3 жастан 7 жасқа дейінгі ас мәзірі болады. Жасына қарай. Сол мөлшермен ас мәзірі түзіледі, сол ас мәзірі бойынша тамақ беріледі. Жалпы балаларға қандай пайдалы тағамдар ұсынасыздар? Витаминдері қандай пайдалану керек балаларға? Балабақшада бала кезден берілетін құнарлы тағамдар атап өтсеңіз. Енді балабақшада әрине біз таңертеңге сөзсіз түрде ботқа беріледі түрлі. Содан кейін бізде түскі тамақта бірінші тамақ, екінші тамақ және компот беріледі. Ол компотты біз мынау кептірілген жемістерден қайнатамыз. Табиғи. Және оған С витаминін қосып отырамыз. Жалпы баланың жейтін алмасы, асқабағы, күнделікті жұмыртқасы, ірімшігі, оның барлығында балаға қажетті витаминдердің барлығы бар. Түсінікті. Жалпы ата-ана балабақша таңдағанда неге мән беру керек? Ата-ана балабақша таңдағанда олар әрине жаңағы сұрақты
жаңағы жауапты қайтадан айтсақ, қазір атана мүмкіндігінше бала бақша көп. Бізде мемлекеттік бала бақшамен қоса жекеменшік бала бақшамыз өте көп. Сондықтан да атананың қазір таңдау мүмкіндігі өте зор. Өздерінің қалаған бала бақшасын жаңағы әлеуметтік желі арқылы таңдай алады. Ал енді атана басты неге мән беру керек осы айтып өтсеңіз? Басты атана егер жаңағы бала бақшасын бала бақшаға орналастыруға мән беру үшін бала бақшаға кіріп танысып, содан кейін сол бала бақшадағы баланың өмір қауіпсіздігіне нелер, баланың ойын алаңы қандай? Жаңағы енді ас мәзірін әрине ол көреді, сұрайды. Сосын оқу тәрбие жұмыстарына. Баланың сол бала бақшадан білімді болып, өзінің жасына қарай білімін алып, тәрбие алып шығуына үлкен мән беру керек. Жалпы бала бақша мен білім басқармасының арасында қаншалықты тығыз қарым-қатынас орналасқан? Бала бақша мен білім басқармасының арасында өте жақсы қарым-қатынастамыз. Бізде әрбір бала бақшада өзінің алға қойған жылдық жоспары бойынша бізде мысалы қалалық семинарлар береміз, байқаулар өткіземіз. Болмаса бізде қалалық білім бөлімінен түрлі байқаулар өткізіліп жатады. Осы мысалы мен осы Шолпан бала бақшасына келген кезде бізде ғылыми әдістемелік орталықтардан қаншама байқаулар, әйтпесе балаға қажетті мысалы баланың өсуіне, баланың дамуына ойын деген керемет. Одан қалса ертегі айтып баланы біз дамытуымыз керек. Соны әжемнің ертегісі деген әдемі біз ертегілер түсіріп, оның барлығын біз ата-аналармен үйлестіре отырып, әжелерін шақырып, әжелер осында баласын барлығын жинап алып, ертегісін айтып деген сияқты. Және мына шымырлық пен шеберлік деген байқау өтті. Ол байқаудан біз 3-ші орын диплом жеңіп алдық. Ол жерде де ата-анамен жұмыс, ата-анамен тығыз байланыста жұмыс жүргізілу керек. Ата-аналар біздің ұлттық жаңағы ескірген салт-дәстүрлерімізді көрсете отырып, жаңа әке көрген оқ жанар, шеше көрген том пішер деген сияқты, әкелер өзінің жаңа құмыра жасау, болмаса қамшы өру деген сияқты, әжелер тоқыма өздерінің бұрынғы кілем тоқып, алаша тоқыған, қазіргі жіптерден неше түрлі тоқымалар тоқып, болмаса киіз басқан кездегі сондай ұмыт болған салт-дәстүрлердің барлығын қайта жаңғыртып көрсетеміз. Мысалы қазіргі таңдағы тұсау кесердің заманауи мынау кітап қойып, біз солай қойып жатамыз ғой. А оның біздің анау ата-бабаларымыздың кезіндегі тұсау кесер қандай болған? Мысалы біз соны көрсеттік. Сондай түрлі іс-шаралар болып отырады. Ұмыт болған іс-шараларды біздің салт-дәстүрлерімізді, ұлттық құндылықтарымызды балаға үйрету ғой. Ата-анамен бірге отырып үйрету деген ол енді өте керемет. Жалпы өзіңіз басқарып отырған бала бақшаны бүгінгі таңдағы жетістіктерімен аскен бөлісіп өтсеңіз, қай жағынан болса да, мысалы өнер жағынан, басқа да жағынан? Шолпан бала бақшасы енді мен жаңаған айтып өттім, наурызда келдім. Енді әрбір ұжым, әрбір бала бақша, әрбір мекеме өзіне бір жылға жылдық жоспар қояды. Сол жоспар бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Жоспарды өзгертіп, артық ауыс жұмыс жасаған жоқпын. Бірақ мен наурыз айына келген соң, мынау бізде атам қазақ айтады ғой, бір тал кессең он тал ек деп. Көктемде сондай бір керемет наурыз айында келген соң, мен енді өзімнің жұмысымды сол балабақшаның сыртқы көрінісін гүлдендіруді, сосын бізде ойын алаңдары өте көп, сол жерде шұғыла деп бір балалардың саябағын ашып, жаңағы шаңырақты көтеріп, сол шаңырақты жаңа әдемелеп перделерімен жасап, балаға мынау біздің бұрынғы киіз үйдің қандай болатынын, оның ішінде балалар отырып сурет салады, ішінде ойын ойнайды, кәдімгі үлкен шеңберленген киіз үй ғой. Сондай мәселелерге мен көңіл бөлдім. Сыртқы жаңағы бала кіріп келе жатқан кездегі жалпы бала бақша ауласында түрлі біздің әдемі жаңағы аңдарымызбен күлкілі сондай бір сюжетті көріністер жасадық. Тамаша, көп рахмет. Жалпы Зәуре ханым, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жақындап қалған екен. Бізді тамашалап отырған көрермендерге таңғы тілегіңіз болса, сонымен сұхбатымызды аяқтасақ.
Ал енді құрметті көрермендер, құрметті ата-аналар, бүгінгі Таңнұр бағдарламасына келгеніме өте қуаныштымын. Мынау ата-аналарға айтарым, балаларыңызды балабақшаға беріңіздер, сеніңіздер. Балабақша бұл білімнің бастауы. Білім мен тәрбиенің бастауы осы балабақша. Сондықтан да әрбір үйде өсіп отырған бүлдіршіндердің амандығын және өздеріңіздің әрбір отбасыдағы ынтымақ бақ берекенін тілеймін. Жақсы, рахмет сізге де үлкен алғыс білдіреміз, қымбатты көрермен. Осымен біздің сұхбатымыз аяқталды. Біз бағдарламамызды әрмен қарай әуезді әнмен жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыздар.